Assalomu alaykum, yerimli qo'llar kanali a'zolari, qadrdonlarim, barchangizga, barchangizga kunlarning sultoni bo'lgan juma kuni muborak bo'lsin azizlar. Azizlar, sizlardan kechirim so'rag'im kelib o'tiribdi, sababi o'tgan juma kuni men bir manzilga boraman degan edim. Biroq bora olmay qoldim bir sabablarga bo'la. Kommentariyada ko'pchiligimiz Talqat, nega bu o'tgan juma bora olmay qolding deb hamdi kerek bo'lsa qo'l telefonlarma chiqib, nega kelmading, nega bormading, bu hafta video bo'lmaydimi deb odamlar so darajada bu so'rov javob proyektini ko'rib boradi ekan, yaxshi ko'rib quvonchliman azizlar. Mine o'tgan hafta bora olmay qoldim, so'ng uchun sizlardan kechirim so'rayman. Mine usu hafta kanalımda, Telegram kanalımda aytib o'tgan edim. Usu hafta sizlermen birgalikda Taxtako'pir rayonuna барамыз деп азыр мине ажайып Тақтакөпір районындағы мешіттің алдына келіп алдық. Уақытынан бұрын келіп алдық, себебі көпшілік ішке кіріп кетпеу үшін бұл жерге біз келдік. Біз ойлап едік, сөмке қыла алмаймыз ба деп. Яқ, әлбетте болады екен, себебі азыр бас имаммен сөйлестік, саламласып, ахвалларын сұрасып дегендей. Әнім, рұқсатын алдық, ішкіті азғантай көрсетсек. Бұл жерде бірақ хамме жұмыслар енді басланып отырған екен, ремонт жұмыслар болып отырған екен. Сонлықтан қазір кішігірім сілерден қандай ремонт кетіп отырыпты, сілермен біргелікті қазір көреміз. Біздің бұл видеомызда шартлерімізді жүдәл өздеріңіздің жақсы білесізлер. Бұл видеода сұраулар береміз, 5 сұраумен келдім. Егер кім 3 сұрауыма тур жауап берсе, Хидаят кітабымыз білен сыйлықлаймыз. Егер 4 сұрауымызға жауап берсе, қосымша және де тасбихлеріміз бар, хамде кітапларымыз бар әзілер. Сонда әзілер, онда видеоны ақырына дейін көріп барыңызды сұрап қаламыз. Экранның қапталына, телевизордың қасына жақсылап жайласып алыңлар, себебі бүгін әжайып видео болады. Хәммеңізге және бір мәрте жұма күні әлбетте мүбәрек болсын әзілер. Онда кеттік. Әзілер, бұл мешітке кіріс есігі жүріңдер. Қандай ремонт жұмыстар болып жатырды, азғантай сілерге көрініс қыламын. Бисмиллахиррахманиррахим. Міне, әзілер, көріп тұрғаныңыздай әжайып ремонт жұмыстары болып жатырған екен. Келін азғантай көрініс қыламыз. Енді бұның экраннан сілерге білініп тұр ма, білінбей тұр ма, оны білмедім да, бірақ өзіміздің Шымбай районымыздағы хан мешітінің залы сәл үлкен екен бұл жерде. Мен әзір бұлай салыстыратын болсам, даже өзіміздің Нөкіс қаламыздағы мешітіміздің үлкенлігі солар Нөкістегі мешітімізбен теңелесіп қалатын шығар деп тұрмын. Енді көп жерден таныс емеспен, бірақ проекті Шымбай районымыздағы мешітімізге де ұқсап кетеді екен. Кіріп келеміз, һәм оларды да былай өтіп кететін, үлкен залға өтіп кететін ол несі бар. Енді ойлаймын, басқа жерлерді көрсету шарт емес. Енді ойлаймынша сол ана наиплардың, имам ағаларымыздың бөлмелері шығар. Онда біз әзілер, онда әзілер, біз жұмысымызды басылаймыз. Келген адамларға азыр әркеміз сұраулар береміз әзілер. Ойлайман көпшілік Тақтакөпірде сұрауларыма тұру жауап беретті. Онда кеттік. Әзілер, және қосымша маған жақында жәрдем беріп отырған Dior компаниясына үлкен рахметлер айтқым келіп отырды. Себебі Талғат әнім, егер машин жағынан проблема болатын болса, саған атларды міндіріп қояма деп отырды. Тимур ағама, және де со Dior компанияда істеуші бәрші таксис ағаларыма, інілеріме, хәммесіне алғыслар, рахмет сілерге. Сондай, әзілер, егер Шымбай районына келіп қалсаңызлар, әжайып таксилерімізден қолдансаңыз болады. Коды 61-444-44-44 нөмірі төменде жазып қалдырама. Хәмде қосымша 10-83 нөміріні Шымбай районымыздың әжайып таксилерінен қолданыңлар. Сол. Онда жұмысымызды басылаймыз.
Assalamu alaikum taksir. Sağlıqlarınız жақсы ма? Аманбыз ба? Сұрау керек жақсы ба? Ова, жұма. Кейін, оу, қиын сұраулар емес, аңсат сұраулар. Қане, беріп тұр. Жұма мұбарек болсын аға. Амин, рахмет. Онда бірінші сұрау беретін ағамызды таптық. Ал, сұрауларға кірісеміз онда. Тахаратта неше фарз бар аға? Тахаратта 5 фарз бар. Ауыршайы, орызын күрі. Оларды жуу. 6 фарз бар не етеді? Сахаратта 4 фарз бар. Келем онда екінші сұраға өтіп кетеміз. Себебі айтқан еді ба? YouTube-қа жарасыз ба? Әлбетте. Мақсатсаң да. Жоқ, бол гәп жолаға. Халифа сөзінің мағынасы не? Орынбасар. Орынбасар. Хан исламда ең бірінші халифа кім? Абу Бакр Сиддиқ разияллаху анху. Сұрағымызға тура жауап берді. Үшінші сұраға кеттік. Жәннеттің район деген есігінен қайсы тайпадағы адамдар? Оразадағылар. Раян есігіндегілер ораза тұтушылар кіреді. Ораза тұтушылар кіреді. Ал онда төртінші сұрақ. Аллах тағала қиямет күні сүр шалуын қайсы періштеге жүктеді? Исрафил. Исрафил періштеге. Бүгін сұрауларды онда қатты қиын қылып келмедім, себебі алдын видеоларда қатты қиын қылып түзбе талғат. Адамды қиналып отырып та деген еді де, сондықтан аңсатырақ қылдым. Аллах тағала тарапынан ұлыма болып неше кітап түсірілді? Төрт. Төрт кітап. Инжил, Забур, Таурат, Құран. Машалла, тоғыз жауап берді. Онда біздің төрт сұрауымызға жауап берді. Тек бастағысы бір албыраушылық болды да, негізі төрт парыз бар екен. Сол албыра білер. Білетін едің. Ауа, білетін. Болды, онда кел. Сізге аға, ғажайып Хидаят журналы. Әнде қосымша сізге төрт сұрауымызға тұғыр жоап бергенлігі үшін таспекті, бір таспекті береміз. Алла разы болсын. Кеткен вақтыңызға разы болын, иншалла. Жұма мұбарек болсын. Ассаламу алейкум, достым. Сіз YouTube каналына, Мейірімді қолдар каналындасыз. Сізге сұраулар беремін, тұғыр жоап берсеңіз, сізге әжайып сауғаларымыз бар. Ал онда бірінші сұрау, тахаратта неше фарз бар? Халифа сөзінің мәнісі не? Біз енді басталғанбыз. Енді басталғанбыз. Әзіздер енді басталып жатқан екен, онда қиналмаймыз. Жұма мұбарек болсын онда. Ата, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ата. Жұма мұбарек болсын. Рахмет. Бір минут уақытыңызды алсам. Ассаламу алейкум ата. Келін, екіңізге сұрау беремін. Егер сұрауларыма тура жауап берсең, сізге әжайып сауғамыз бар. Келін, беріп көрейін, ә? Алай, айт. Бірінші сұрау, тахаратта неше фарз бар? Ойбой. 1, 2, 3, 5. Ana, ana, tas yazmışsın şu kubatı. Taharatta neşe farz var eken, ağalarım? Taharatta. Taharatta. Taharatta neşe farz var ağa? 6 farz var. 6? 12 farz var. Neşe? Yak, gelin, gelin ata. Sizge jardan beremem. Bugün Juma günü sizlerge jardan beremem. Taharatta 4 farz var. Кел, екінші сұрау, аңсат сұраулар. Халифа дейміз ғой. Халифа сөзінің мәнісі не екен? Халифа сөзінің мәнісі не екен? Халифа деген бөлім ғой бір. Аха. Әр нелерге бөлінетін халифалар ғой. Халифа сөзі пайғамбарымыздың орынбасарлары деп. Енді үшінші сұрау. Жәннеттегі Раян есікті, Раян атлы жәннетке қайсы тайпадағы адамдар кіреді? Ораза тұтқан адамдар. Машалла, тұғыр жоқ бейдіңіз. Ораза тұтқан. Ал кейін сұрау. Аллах тағала қиямет күні сүр шалады дейміз ғой. Сүр шалады. Ал сол сүрді, шалуды қайсы періштеге жүклетілген? Жүклеткен. Исрафил періштеге. Исрафилге жүклеткен. Тұғыр жоқ берді. Екі сұрауымызға тұғыр жоқ берді. Ал ең ақырғы сұрауымыз. Аллах тағала тарапынан ұлыма болып неше кітап түсірген? Төрт кітап қой. Я бір кітап Құран кітабы өзіміздің. Құран кітап. Ұлыма болып неше? Ұлыма төртеу да. Төртеу екен? Ауа. Инжил, төрт кітап бар да. Дұрыс айтасыз. Үш сұрауымызға тұғыр жауап берді әзіздер. Онда демек келін. Аға, сізге. Ата, тоқтан ата, сізге де беремін. Құдай, журналы. Тақсыр, Жұма мұбарек болсын ата. Қалайсыз, денсаулық. Сіз YouTube каналда, Мейірімді қолдар каналындасыз. Сізге кішігірім сұрауларымыз бар. Егер тұғыр жауап берсеңіз, сізге әжайып сауғамыз бар. Жауап беріп көресіз бе? Бірінші сұрау, тахаратта неше фарыз бар? Аңсат сұрау. 12.
Taharatta neşe farz var? 12, içinde 6, sırtında 6. Yok. Taharatta 4 farz var. Oo. Мен кайкып кетпадым. Анда экинчи сурок давам этеби сурообузда. Халифа сөзүнүн мааниси. Халифа сөзүнүн мааниси башчы, патша, эмир деген маанада. Яг, бу халифа деп кимлерди айткан? Халифа деп пайгамбарыбыздын изинен лидерлерин айткан. Хам сөзүнүн мааниси, халифа сөзүнүн мааниси? Халифа сөзүнүн мааниси элге башчы, элге патша, элге орунбасар. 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 Peygamberin orunbasarı. Aha. İlk birinci bu orunbasarı. Birinci bu olan halife. İslam dilimizde kim ekin? Birinci halife peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Halife dediğinde misal olsun? Kendim bu olan Umar. Umar? Umar aleyhi ve sellem. Abu Bakır Sıddık. Abu Bakır. Al onda üçüncü soru, üçüncü soru devam edemiz. Rayyan atla yesikten kaysı tayfadaki adamlar kredi? Oraza tutkan Müslümanlar kredi. Oraza tutkanlar. Төртүнчү суроо. Аллах Таала кыямет күнү сур шалынат дейбиз го ага. Сол кайсы периштеге сур шалууну жүклөткөн Аллах Таала? Доктор Зат. Ассалому алейкум. Исраил. Исрафил. Исрафил. Исрафил периштеси. Онда 5-чи суроо. Акыркы сурообуз азизлер. Аллах Таала тарабынан улума болуп неше китеп түшүрүлгөн? 4 kitap. Aha. Aytıp öte alasın mı? Aytıp öte mi nedir? Yürütmeğinizin... Birincisi Kur'an kitap. Birincisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi oldu sizde gidin. Kur'an. So, özümüzü Kur'an kitap tamaslayınız değil mi? Kur'an kitap. İkinci Musa aleyhisselam'a. Anda ikin? İkinci kitaptan adı? Tevrat. Tevrat var. Üçüncü... Üçüncü... Yesin, yesin, yesin. Dört kitap kullanıyorsun. İncil. İncil. Zabur. Zabur. Tevrat. Allah Teala razı olsun sizden. Gelin ağamızga. Aga. Bu cuma günü adamlar da kuantıp, sonunda bir kılatım, jaksılık kılatım mümkün inşallah. Sonunda. Cuma mübarek olsun. Ketken vaktinizden razı olun aga. Rahmet. Aha. Sağ ol, salamat. Ansat sorular. Birinci soru onda. Taharatta neşe farz var aga, ata? Taharatta 7 farz var. Ya alacağız dursun. Ne? Yedi. Taharatta özü 4 farz var ya. Taharatta 4 farz var ata. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem taharatta ne degen? Taharat bul paklenu. Taharat bul namazdın kilti degen. Al namaz nenin kilti? Намаз иманнын кылды. Жаннеттин кылды деген. Кел мында топтан ата асыпа. Эле жума намазга убакыт көп эле. Экинчи суроо. Халифа сөзүнүн мааниси. Халифа бурун патшалардан бурун халифалык дәвр болгонда. Сол дәвр деген мисал үчүн биз Расулла саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз одан кийин халифа дейбиз да, азгында жардам беребиз сизге. Халифа деген сөздүн мааниси. Омар Омар Неше халифа бар олумун? Омар неткен, ондан кейин жаңа Осман, Осман. Кейин Али. Аха, я туура. Пайгамбарыбыздан кейин 4 халифа бар, туура айтып атасыз. Халифа сөзүнүн мааниси бул орунбасар дей. Орунбасар, диний башкарууда. Там эң биринчи болуп орунбасар болгон, халифа болгон ким экен? Биринчи Омар. Я. Абу Бакр Сыддык эле. Абу Бакр Сыддык. Үчүнчү жаннеттин Райан деген эсигин билебиз го. Алар ошо эсиктен кандай тайпадагы адамдар кирет? Райан деген эсиктен иманлы, этикаттуу, мына мусулманчылыкты тутуп жүргөн, оразасын, несин, закатын бекиткен. Демек оразасын устаганлар, э? Оразасын устагандар эмнелер кирет? Жообун туура деп эсептейбиз азыр. Аха. Онда 4-чү суроо. Аллах Таала кыямет күнү сур шалынат дейди го. Sonda sol sürdü kaysı periştenin moyununa yüklegen. Sürdü. Kaysı perişte sürdü. Sürdü. Kadındı. Aydın. Neyse. Mal. Ya ne? Kadımgı. Azrail'den. Azrail'den başka. Ne koy? Perişte ya? Perişte. Azrail'den başka.
Sonra atını unuttursuz. Mikhail, yok. İsrafil dedi. İsrafil. O da ahırın sorumuz azizler. Allah Ta'ala tarafından uluma bulup neşe kitap sürülgen? Allah tarafından İncil sürülgen. Aha. Neşe ekin ki İncil kitap sürülgen? İncil. Sırfınız. Sosun ya ne? En keyingisi bizim Kur'an kitabı. Kur'an kitabımız var. En keyingisi. İki yıl oldu. Hristiyan. Yani İsos. Төрт кітап қылдыңыз. Төрт кітап па? Төрт кітап, тура айтып отырды. Инжил кітабы еді. Инжил. Забур кітабы. Забур кітабы. Онда сізге ата екі сұрағыма жауап бердіңіз, сізге сауға бере алмаймыз. Әй, жақсы, жақсы. Иә. Олар каналындасыз. Сізге сұраулар береміз. Тур жауап берсеңіз, әжайып сауға аламыз ба. Ал бірінші сұрау, тахаратта неше фарз бар? Тахаратта. Тахаратта 3 фарз бар. Неше? 3. Иә. İslim. Takaratta. Yine ne? Takaratta bir var. Ya takaratta. Bir mi sekir bu tıkatınız? Törtü müydü? Törtü. Bu birincisi. Kanalımızda bilmeyi tıkılarga. Bu birinci, birinci farzı yüzde juhu bula da. Ekincisi. Kollu juhu. Kolları. Kolları. Üçüncü farzı. Bilekte. He? Bilekte. Ya. Kollarını aytık o. Kollar. Bir ağız sayımız. Ağız sayımız. Ya. Masık tartamız. Bastın törtten birini sol masık farzı kılıngan. Hem törtünüşü farzı. Bu albette. Masık. A, ne, ayak, ayak juhu gerek bulanı. Sonunda öyle. Onda ikinci soru koyduğumuz, kıyınlaştırmayımız. Halifa sözünün mənisi. Halifa sözünün mənisi. Aytamız o. Neşe halifamız var denemizde? Neşe halifa var denemizde? Bizde mi? Tört halife var. Tört halife. Aha. Halife sözünün mensi bilmeyiz de. Evet. Bilmeyiz de. Onda bu Orunbasar yedi. Üçüncü soru. Cennet'in Rayan adlı yezginin kanday tayfada adamlar kredi? Mumun adamlar kredi. Mumun Müslüman adamlar kredi. Ya. Bu, siz sorularımıza cevap vermediniz. Cahında basamaz mı? Ama cahında basamaz. Evet sorularım. Yakşı Allah razı olsun. Şuna mübarek olsun. Sorularımızga жақында басталған екен да сорауларымызға жауап беруге азынды қиналып отырды. Ассаламу алейкумдер, тақсырлар. Ассаламу алейкум. Жұма мүбарек болсын. Сіздер YouTube каналда, Мерімлі қолдар каналындасыз. Азғантай сұрау берсек, тур жауап берсеңіз, азғантай сізге әжайып сауғаларымыз бар. Онда бірінші сұрау, тахаратта неше фарз бар ағам? Тахаратта 5. Есіңде. Bilmedim o. Dört evvede. İkinci soru koyduğumuz. Halife sözünün mənisi. Halife. Peygamberimizden giyin kimler boğan? Sahabalar. Sahabalar boğan. Onlar da misal olsun. Sizge azında jerdem kürtse sebebi. Juma konuda jerdem beremiz. Halife degene. Biz dört halife var mı o gözü? Dört halife. Dört halife var. Onlar kimler iken? Peygamberimizden. Şey demişler. Орынбасарлары, орынбасар соны халифа дейді де, аға біліп қой. Һәм де енді исламда ең бірінші халифа болған адамды білмейсің ғой. Ең бірінші ол. Со 4 Разияллаху анху. Қайсы? Разияллаху анху. Соны Абу Бакр Сиддик. Абу. Онда 3-ші, онда қиынластырмай 3-ші сұрау. Жәннетте Райан есікле, атлы жәннеттен қайсы халифада адамдар кіреді екен? Райан. Bilmedim. Orazadarlar kredi ağa. Jaqında bastadınız mı ya namaz? Jaqında bastadım. Mən sizə yanında görünüşünüzdən çox vaxtdan bəri namaz oxuyuram. 2-ci cümə. 2-ci cümə. Onda onda ağamızı qınamayız onda. Yaxşı, cümə mübarək olsun ağa. Ke dostumuzla bir assalamu alaykum dostum. Sizə salam şansım var. 1 minit vaxtınız alsam, sizə sorum var, tur cavab versəniz, əjayib sağlamız var. Ke, taharatda neçə farz var? Тахаратта. Вот білмедім. Тахарат білмедіңіз, я? Сізге айтып кетемін. 4 фарз бар тахараттан, біліп қойыңыз. Екінші сұрау. Халифа сөзінің мәнісі. Оны да білмедіңіз бе? Оны да білмедіңіз. Онда үшінші сұрау. Жәннеттің Райан атлы есігінен қандай тайпада адамдар кіреді?
Bilmedim onu. Onu da bilmediniz. Dördüncü soru. Allah Teala kıyamet günü sır şalıldı. Kaysi periştege yükledilgen? Onu da bilmiyorsunuz. Kıynalarsa. Kıynalamız ama. Oldu. Yaşı olsun. Şuma mübarek olsun. Hazır. Sorularımızda cevap veri almalı. Yaşı. Tamam ol. Assalamu alaikum. Bir minit vaktiniz asan. Cuma namazda yine vakit köp. Sizge ansak sorularım var. Tur cevap versin. Sizge acayip savgamız var. Takarat'ta nece farz var? Tört. Tört farzımız var. Kim? Ait bütseniz sonu. Kol juu. Kol juu. 70 juu. 100 juu. Burnum süngürü. Yak. Yak uzatsın. Kol juu. 7 juu. Tört farz var iken bilgen adam o bilu gerek de onu. 7 juu, kol juu. Tömende? Tömende mask tartı. Ayak juu mede. Ayak juu ha mask tartı mede. Assalamu alaikum. Kolay sizin savaşma. Azal. Onda iki soru götürmüz. Birinci sorumuza doğru cevap verdi. Halife sözünün mənisi. Halife? Özü dinimizin iş halife var. Bilmiyorum. Halifamız işi. Tövbe edildi. Halifamız bu halife sözünün mənisi orınbasar idi. İkinci soruğa cevap verilmadı. Üçüncü soruğa ötemiz. Cennettin Rayan adlı yesekinden kanday tayfada adamla kredi. Onu da bilmediğim. Onu da bilmediğiz. Onu da hazır. Törtüncü soruğa cevap verin. Bu ağamız az geldi. Ben cevap versem ana işi ne yıktırdı? Yaktı bu özüm. Yardım versem olamadı. Yaktı toktan bu ağamız var. Ne yıktı? Törtüncü soru. Allah Teala kıyamet günü bir sur şalınat deyiniz bu. Al kaysı peşteki sol sürdü şalı yükledilgen? Hazır elmet, cebre gelmedi. Ya Azrail can alıcı. Cebrail. Cebrail Aleyhisselam. Ya Cebrail o vahiy yaptı ki. Bu İsrafil ferişteydi. Al ahırın sorumuz Allah Teala uluma bolup Allah Teala tarafına uluma bolup neşe kitap sürüyor? Siz ağa jaksı dostum jaksı basılıp yatırıp ediniz basın. Kiyinde. Törtöğü mü eden kitap? Elbette törtöğü. Al kandaylar akın. Kanday kanday. İncil. Aha İncil. Özümüzdeki Kur'an-ı Kerim. Kinin. Zabur. Zabur. Tavrı. Aha biz 3 soru bolsa soğa bermek şeydik qo. Biz soğa bera almaymız aga. 2 sorumuzu tur jap beriniz. Kelin aga bu ağamız endi bahamızda artta bilip turgan ekende. Biz sizge soğanı qaytalab otur, soruğu qaytalab oturmayman. Birinci soru, ikinci sorunun cevabı deb aytıp ketseniz. Ya Takarat. Siz birinci soru. Takarat'ın farzı. İşin farzı. Takarat'ta 4 farz var. Birinci. Kol çıkana kadar yiyin juu. Ekinci. Yüzge. Yüzde juu. Üçüncü. Başka mask tartu. Törtüncü. Ayakta tovukka deyin juu. Maşallah. Tovukka deyin. Hem takarat bul. Takrilu. Takarat'ta tıpkı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bu tazalık imanın yarısı. Takarat'ta bul. Namazdın neyse? Namazdın kılıtı takarat. Namazdın kılıtı. Namaz cennettin kılıtı. Namaz cennettin kılıtı deyilgen. Takarat namazdın kılıtı. İkinci soru. Halife sözünün mühendisi. Orunbasar. Orunbasar. Tört halife. Cennettin canağı rayanın atlı yesinden. Orazadan. Orazadan alınak kredi. Törtüncü soru. Sır şalını. Sıra bir peşti. Bu ağamız endi arta turup köp sorularımızı bildi. Yine aldığına öz biletin çıkar mı belki bilmem. Allah razı olsun sizden. Yine soğa bereyim desem. Ya soğa şatır. Ne olup götür. Yaxşı. Azizler, sorularımızı, acayip sorularımızı bir yüzyılda devam ederiz. Yani acayip hayatta cennede ağalarımız geldi. Köş sümesin tahta köpürdü. Cuma'a köpçülükler geledik. Yedim ben sola tüyülüp durma bilmedim daha. Sol. Gitti mi? Ağacan, sizge acayip sorularım var. Tur cevap versin, savgalarımız var. Birinci soru, takaratta neşe farz var? Takaratta? Ауыз шайу, мойын шайу, бәрін бірде айта берейін бе? Иә, өзі тақаратта парзларымыз не санаулы өзі. Қайсы не екен? Ома неше екен деп санын айтсаңыз болды. Неше парз бар екен тақаратта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деп, да? Пален парз бар деп. 40 парзын ішіне айтып берейін бе? Яқсызды. Тақараттың ішінде 4 парз бар аға. Onda birinci soruğa doğru cevap bere almaz, ikinci soruğa ötemiz. Halife sözünün mənisi. Halife.
Халифа неген ол сөздің мәнісі? Халифа деген сөз. Халифа деген типа басшы деген шығар ол. Яғни типа басшы емес. Бұл пайғамбарымыздан кейінгі орынбасарларды халифа деп айтады. Орынбасар еді сөздің мәнісі. Жәннеттің Райан деген атылын, Райан деген есігінен қандай тайпадағы адамдар кіреді екен жәннетке? Ораза ұстаған адамдар. Ораза ұстағандар әлбетте. Төртінші, Аллаһ Тағала қиямет күні сұр шалынады деген. Қайсы періштеге жүктеді екен? Микаил. Микаил періште. Иә, адасып тұрсыз. Исраил. Иә. Исрафил. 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 Екі сұрауымызға тұр жауап берді. Ал үшісі ең ақырғы сұрау, егер сұрауымызға жауап берсеңіз, әжайып сізге Хидаят журналымыз бар. Аллаһ Тағала тарапынан ұлыма болып неше кітап түсірген? Таврут, Забур, Инжил, Құран. Машалла. Төртеу? Төртеу. Төртеу. Кел, ағамызға. Үш сұрауымызға жауап берді. Сізге әжайып журнал ішке барып оқысаңыз, әжайып затлар жазылған ішінде, зор затлар. Ал, жұма мүбәрек біз сенің өміріңде. Сіз YouTube каналда Мейірімді Қолдар каналындасыз. Бірінші сұрау, тахараттың неше парызы бар? Ойбай, не қылдым ғой енді? Бірден ешіңізді ядыңызға түспей қалатын. Я, қысым ба, ядыңызға түсіп айтың. Білмесеңіз білмедім деп айтып өткен, екінші сұрауға өтіп кетемін. Төрт парызы бар. Машалла, төрт парызы бар. Аха. Екінші сұрау, халифа сөзінің мәнісі. Білмедім. Оны білмедім. Үшінші сұрау, жәннеттің Райан атлы есігінен қайсы тайпадағы адамдар кіреді? Білмедім. Оны білмедіңіз, ә? Төртінші сұрау онда. Аллаһ Тағала қиямет күні бір сұр шалынады деген, ә? Бір сұр шалады деген, бір періште. Қиямет күні басланған уақытта. Ал сол сұрды шалуды Аллаһ Тағала қайсы періштеге жүктеткен екен? Сұр шалуды? Онда білмедіңіз. Онда білмедім. Онда бес ең ақырғы сұрауымыз сіздер. Аллаһ Тағала тарапынан ұлыма болып неше кітап түсірген? Төрт кітап. Төрт кітап. Келің айтып өтсеңіз. Құран кітабымыз. Құран, Инжил. Инжил. Таурат. Таурат. Зыдан келеді. Забур. Забур. Шаш қалдым ай бірден. Яқсы, Алла Тағала. Монтаждаймыз. Алла Тағала өзі сізден разы болсын. Сіз үш сұрауымызға тура жауап бергеніңізде кітап берілетін еді. Сізге есеп бере алмаймыз. Яқсы, саламат бол. Бірінші сұрау. Тахаратта неше парыз бар? Екі. Иә? Білмен. Білмедіңіз бе? Тахаратта төрт парыз бар. Халифа сөзінің мәнісі не екен? Білмеймін. Онда білмеймін. Сенді тазадан бастап жатсам ба? Бұрыннан оқып жүрсең бірақ, иә? Білу керек бұларды. Жәннеттің Райан атлы есігінен онда кімдер кіреді екен? Қайсы тайпадағы адамдар кіреді? Мұсылман адамдар. Намаз оқитын адамдар. Намаз оқитын адамдар кіреді, әлбетте. Бірақ қайсы тайпасындағы, қайсы әмелді көп істеген адам кіреді ол есікке? Райан атлы. Естіген болуың керек. Ораза ұстағандар кіреді. Алла Тағала қиямет күні білесің, сұр шалынады деген, иә? Біз сұр шалынады деген, иә? Я, оны естідің бе? Онда үкеміз қинамаймыз, білмейатырмыз сұрауларымызды. Аллаһ Тағала разы болсын. Үш сұрау кетті онда. Тахаратта неше парыз бар? Үш парыз бар. Үш парыз бар. Ойланып көрейін. Төртеу. Төртеу. Аха. Онда қандай деп сұрап отырмаймын, себебі естідік әзілер. Пайғамбарымыз тахарат бұл не делінген? Пәкілік деген. Иә. Ненің кілті? Намаздың. Намаздың кілті. Ал намаз? Намаз. Жәннеттің кілті. Жәннеттің кілті деген дұрыс айтпады. Ал екінші сұрау онда кеттік. Халифа сөзінің мәнісі? Орынбасар. Орынбасар. Исламда ең бірінші халифа болған? Әбубәкір Сыддық. Әбубәкір Сыддық, машалла. Екі сұрауымызға жауап берді. Ал осылай давам етсеңіз, иншалла сізге әжайып кітабымыз бар. Жәннеттің Райан атлы есігінен қайсы тайпадағы адамдар кіреді екен? Ораза тұтқандар. Ораза тұтқандар кіреді, машалла. Үш сұрауымызға жауап берді. Төртінші сұрау. Аллаһ Тағала қиямет күні сұр шалынады деген, да? Қайсы періштеге жүктелген сұр шалу? Исрафил. Исрафил періште, машалла. Ал бесінші сұрау. Аллаһ Тағала тарапынан ұлыма болып неше кітап түсірген? 104 кітап. Иә. Төрт кітаптың өзі. Е, төрт кітаптың өзі, машалла. Келіңіз соны айтып өтсеңіз. Бірінші Таурат. Таурат. Забур. Забур. Инжил. Инжил. Құран-ы Кәрім. Құран-ы Кәрім, машалла. Сізді құттықтаймын. Бүгін Тақта көпірге келіп, бірінші адам әрбір сұрауларымызға толық жауап берді. Бұл ағамызға сізге әжайып біздің бұл қалқабатта берген еді, адаспасам, қаразөкте берді. Ораза пазилеті. Жақында ораза кетіпті. Рахмет, Аллаһ сізге. Сізге сол және қосымша сізге журнал береміз. Мынау сіз бұл да сізге. Мерекелі. Оқып, ішке кіргеннен оқып,
Ajayip atlardan okuyup otursanız bular. Sizge rahmet, Allah'ımıza bereket versin Allah. Kitken vaktinizden razı bolun inşallah. Ha, baram. Bolar jaqsı günde körüşkən. Qabul bolsun. Aha. Aga sizge birinci soru, taharatta neçe farz var aga? Taharatta farz kök qo? Ya, özü belgilengen ne bar? Farz bar. Ауызды үшке чай ниет кылу парыз бирше. Аа, яг ниет кылу эмес. Ниет кылу керек. Тахарат саны ниет. Ауыз чаямыз, мурун чаямыз. Аа, төрт бакырат ба? Төрт парыз. Төрт эме ба? Аа, төрт. Бас төрт бир неме не болу? Төрт. Онда экинчи суроо. Халифа сөзүнүн мааниси. Не деген? Халифа сөзүнүн мааниси. Халифа сөзү бул орун басар деген сөз. Орун басар деген сөз. Жаннатта Раян атлы эсигинен кимдер кирет экен? Ораза тутканлар кирет. Ораза тутканлар кирет. Allah Teala kıyamet günü bir sır çalınat degen. Ne lan? Sır çalınat degen. Al al. Sol al kaysı perişteye şükretken sol. Perişte Azrail perişte. Azrail perişte. İsrafil perişte. İsrafil perişte. Ya siz bir yerden verip turgan jok. Jok, İsrafil. Özüniz bilip atasız. Sır çalınat degen. Sır. Boldu, boldu. Al 5-ci Allah Teala tarafından uluma bolup neşe kitap sırılgan? 4 kitap sırılgan. 4 kitap sırılgan. Kim aytırsınız? Таурат, Таурат. Инжил, Инжил. Забур, ең-ең түне Құран. Құран кітап. Машалла. Сондай білімді ағаламыз, елімізде аға бір көп болсын дейміз. Міне, тоқтаң, тоқтаң, аға, сізге сауғамыз бар. Міне. Сіз Маңғара Ысырап деген кітап, әжейіп кітап, хамда сізге Хидаят журналы. Сізге сауға аға. Жұма мүбарек болсын. Әзілер, бұл ағамыз шетте күзетіп тұрған еді. Бұл ағамыз мен де қатынассам деген еді да. Біз енді бұл ағамызды әтібарден шетте қалдырмаймыз, келің дедім. Бұл алдың сұрауларды берсем, бұл ағамыз әлбетте тауатына анық. Сұрауларды өзгерттік, әзір сұрауларды береміз аға. Мұсылманның фарзы. Мұсылманның фарзы бесеу. Бірінші, Аллаха иман келтіру. Екінші, бес уақыт намаз оқу. Рамазан розасын тұту, қадыр болса хаж зиратына бару, одан кейін закат беру. Закат беру, машалла. Бірінші сұрағымызға толық жауап берді. Пайғамбарымыздың перзенті нешеу болған? Пайғамбар алейхиссаламның төрт қыз, үш ұлы болған. Үш ұлы болған. Төрт қыз екі ұлы Хадиша анамыздан, кейінгі ең кейінгі үшінші ұлы Ибрахим. Ол Мария Қыпти анамыздан да. Машалла. Onda törtüncü sorağa ötemiz. Qaysı paygambar qaumı otqa taslaş bersin de, sol paygambarımızdı janbay şıqan. İbrahim aleyhissalam. Beşinci sorağımız. Qaysı paygambarlardın əyelleri onun paygambar ekenine sembegen? Əyelleri. Qaysı paygambarlardın əyelleri onların мен пайғамбар маған десе де олардың кәпіне сенбеген әйелдер. Лут алейхиссалам оның себебі әйелі не болады? Лут дұрыс айтпадыңыз. Бірінші Лут, кейін кім екен? Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссалам. Лут пайғамбар болған, одан кейін қатты қалеп отырды да кітап не қылып алуды құдай қаласа бір ұтып алуды. Әйелдер дейсіз бе? Азғантай әйелдер сенбеген да. Өзі екі пайғамбарымыз бар. Әйелдер мен пайғамбармын десе де яқ деп сенбеген да әйелдер. Біріншісін тура айттыңыз Лут алейхиссалам еді. Ал екіншісі бұл сізге азғантай жұма күні жәрдем беремін. Кеме жасайды? Нух алейхиссалам. Нух алейхиссалам. Келіңдер әзір ұсағыма бір кітап берейік. Зор ағам екен. Онда марқұмларға азар бермейік деген кітап сізге сауға. Кеткен уақытыңыздан разы болайын иншалла. Ал әзілер, әмі затты көріп өздеріңізден куәсі болдыңыздар. Тақта көпірдегі аға інілерім қолынан келгенше бір жақсы жауап беруге әрекет етті. Кейбіреулері білді, кейбіреулері білмеді дегендей. Міне әзілер, сіздерге таныстырып өтейін. Жанымда тұрған маған жақыннан көмек беріп жатқан Талғат інім, бұл ағамызға звонок кеткен едім, Тимураға бүгін сондай баратын жеріміз бар десе, Талғат інім, яқ, мен саған бүгін тек қана машина жіберіп қоймастан, қандай жұмыс алып барып жатсаң, қандай сауап істерге мен де барып көрсем деп айтқан еді да. Алла разы болсын сізден Тимураға. Қазір Құдай қаласа, бүгін жұма намазда тек қана сұрау жауаптар беріп қоймастан,
Азыр бир ойлап койган бир агабыз бар. Бир агабыз айтып эт, жолда бир агабызды көргөн эдик. Талгат, одан бир хабар алсак, жагдайын барган бир көрүп кеткен экен да, алардан бир азгантай продуктылар жагынан ба билмедик, азыр барып жагдайын көрөмүз. Сондай кылабыз. Азыр барып 5-чи күн тек гана сороо жооп кылмастан, иншалла Аллах Таала айтады, кимде-ким сабап кыламан десе, жума күнү 7'den 700 esе көбөйтүп беремен дегенде, соңуктан жакшылык кылуудан айзилер. Токтомайбыз. Бу агабызга үлкөн рахметлер айткым келет. Ушундай айтыр, Талгат аным саган ма атлар менен таминлеп коюп атканына, ма айтып баратын жериң ба, кеттик деп жардам берип атыпты. Азиздер, каналда конак болсаңыздар, жазылып коюуду умутпайсыз. Кийинки жакшы видеоларда силер менен албетте көрүшкөнчө деп каламан азиздер. Сау саламат болуңлар. Oh, oh, oh.